Армысындар, құрметті оқушылар, бүгін біз сендермен 10 сынып оқулығындағы 217 беттегі нөмір 2 есеп циклдың пайдаластар коэффициентін анықтауға есеп шығарамыз балалар. Олай болатын болса, өткен видео сабағымда мен сендерге пайдаластар коэффициентін анықтаудың жолдарын үйреткен болатынмын. Енді сол теориялық білімімізді bugün praktikada şutastırıp görelim. Olay bulatılması esepten birinci verilgene mükayet okumumuz gerek balılar. Yani bizde esepte 1 mol 2 atomlı gaz deydi. Yani 2 atomlı gaz bulatın bolsa onda bizde erkindik derecesi neşe keteng degen söz? 5 keteng sol mindet türü jazıp koyumuz gerek. Endi balılar bizde mınanday sikl verilgen 1, 2, 3, 4, 1 qaytadan geldi ya. Olay bolsa osu sikldan пайдаластар коэффициентін қалай анықтаймыз? Олай болатын болса, пәкті анықтаудың формуласын біз білеміз. Пәк тең болады қалай еді? Қыздырғыштан берілген жылу мөлшері азайтылған салқындатқыштан берілген жылу мөлшері бөлінген қыздырғыштан берілген жылу мөлшеріне. Не болмаса, мына екі жылу мөлшерінің айырмасы бізде жұмыс емес пе? Олай болатын болса, оны білеміз. Q1-ге. Не мына түрде, не мына түрде жазуымызға болады. Ал бізге керегі мына соңғы формула. Yani pakta tavuğumuz için sikildiğin cümlesin bölümümüz kızdırıştan belirgen cılım bölçüğünde. Yeni balılar oylanıp karabosanlar men sindirge sikildiğin cümlesin anıqtaudun 10 yılını yürütkün buladın. Yani bizim cedegi sikildiğin audanını tabatın bolsaq, yani es audanını tabatın bolsaq, niye? Olay bulatın bolsa bizim cedegi atkarıp etkan cümlesi oqan oytabı olamız. Cümlesi odun 3 türlü adısını yürütkün, sonun üçünü en cengeli ауданын таба сал, эс ауданын таба сал. Жақсы. Ауданын таба салып тик төрт бүрш. Не? Енді бізде 2.0-дан 1.0-ды алсам, енді мына жер 1.0. Ұзыны бізде 3.0-дан 1.0-ды алсам, неше бүнөл? 2.0. Олай болатын болса, біздің жауабымыз 2.0 көбейтілген 0 болады екен. Яғни бізде А жұмысты тауып алдық. Енді ойланыңдар, кубір жылу мөлшері керек. Кубір дегеніміз не еді? Мен өткенде сендерге түсіндірген болатын балалар, иә, кубір деген қыздырғыштан берілген жылу мөлшері. Ол Q+ деген не? Q+. Яғни бұған жататындар қайсы? Ал Q2 ол бізде салқындатқыштан берілген жылу мөлшері ғой. Оны біз Q- деуіміз керек, салқындатқыштан екендігі түсініп тұрады бұл жерде. Олай болатын болса, bizge buna müldüm kajeti yok. Ya sapında atışlar neyimiz var? Bizge de kızdırışlar belgen jılın bölçerse formulası olay. Yeni olay bulatın bursa oz Q+'ka kaysalar jatat? Nijede sikliğe karayımız. Birinci, 1'de 2 kolum tırahtı optu. Kolum özgürgün jığa izohora. Ekinci de kısım tırahtı izobaralık proses. Yeni olay bulatın bursa karayık. 3'ben 4'te sığılı proses jürbedir. 1 мен 2-де ұлғаю процесі. Олай болатын болса, мына циклдың бізге жартысы ғана керек, мына жерге дейін ғана. Осының үстіңгі жағы бізде Q+ мына жерге дейін. 1 2 2 3. Ал мына жағымыз Q- 3 4 4 1. Цикл тактымен қайталанып жатыр ғой. Олай болатын болса, бізге Q+ керек. Мына туралы біз мүлдем ойланбаймыз. Жақсы. Q+-ке жататындар қайсы болсын да? Q+ дегеніміз немене болса да бізде. 1-2 Q1-2 қосылған Q2-3. Бұл осы екеуін табамызда қосып, жиге барып қоя саламыз. Жақсы. Енді қарайық балалар. Q1-2-ні термодинамиканың бірінші заңына салып кеп берем. Q1-2. Термодинамика заңына салатын болсақ, ол жаңағы үш жердегі ішкі энергияның өзгерісі менен үш жердегі атқарылған жұмыстың қосындысына тең. Енді үш жерден балалар бірден ойланбай мен А жұмысты сызыпсайм. Неге? Себебі бірде екі қараңдар. Бір екі бізде изохоралық процесс. Көлем тұрақты ғой. Бір екі бізде В конст болып тұр. Бір екіде. Бірден екіге өткенде. Olay bulatın basa, kolum tırahtı basa, cümüs değil mi o? Cümüs demeyi, cümüs nöl geteyim. Olay basa bizde Q1-2'miz ne mi ne geteyim bak balda? Q1-2
Q1 2'miz teng bo'ladi. Ichki energiyaning o'zgarishini, ichki energiyaning formulasini yozaylik. 2 den 5 deb yozam. Erkinlik darajam menda 5 ga qatimdi qarish. Endi qarayik. Mu 1 mol atom deb tur. Mu r. Endi qarayik, ne yerda bizda temperaturalarni anıqlab olaylik. Nijedagi temperatura menda T0 o'tgan temperaturani anıqlaudan atisini ko'rsatdim. Mana yerim 2 T0. Mana yerim buni 2 men 3ni ko'paytirsam 6 T0. Mana yerni topam 3 bilan 1ni ko'paytirsam 3 T0. Ya, al mana yerimda qaytadan T0ga aylanib qaytadan keldi. Sonda qarasanglar temperaturaning ortuvi qay yerda bo'lib jatir, bolalar. Son qizdirish ekanligini birdan bilasizlar, bolalar. Birdan 2ga temperatura ortib boradi qizdirish. Tak. 2T'dan 6T'ga deyin arttım jatta. Qızdırğış. Al endi kelesimiz 6T'dan 3T'ga tüsüp qaldı. Onda bu salqındatqış. Nijede 3T'dan T0-ga tüsüp qaldı. Bu salqındatqış. Mine körip turğandarınday anıq körüge bolat bolar. Endi boldı oylanbaymız. Nijede delta T qoy bizde. Delta T degenimiz 2 temperaturanın ayırması degen söz. 1-2. Soñğı temperaturam 2T. Bastapkı temperaturam 1T. Alıp sayım, nemine kalat mende? T0 kalat. T0. Jaqsı, endi mu r T0 mende, Mendeleyev klapanın teñdeuwi boyunca P0 10 men ayırbas dey salam. Sonda mende nemine bolat? 2'den 5, P0 10. Ütken Mendeleyev klapanın teñdeuwinin eki jağı bir-birine teñ koy. Jaqsı, Q1 2'm bar. Tak, mende jazıp koyayım men. Q plus teñ boladı. Q1 2'm 2'den 5 tak P0 10 tak plus en bana ne kaldı? 2'de 3 Q2'de 3 onu kalay tabi tuğra termodinamikan birinci sağının formülasını yazamız. İşken energiyanın özgörüsü 2'de 3 kosulğan A jumus 2'de 3 oldu. Eşkanday kıyındık jok balı. Endi bul gözde kanday proses karayık. 2'de 3 2'den 3 kısım tıraktı tır. Bırak ne özgörüp baradın? Bizde kölüm özgörüp baradır. Kısım tıraktı. İzoparalık proses bu. Olay bulatın olsa biz P konusu deyimiz bu. İzoparalık proses kizden termodinamikanın tolık zanı saktalında tışlayınca nölge öteğin bulmaydı. Yağısı endi bizge tek kana мен дерин қоя салып ойна қалды. Ішкі энергия дегеніміз 2-ден 5 екі атомды газ үшін μ r жерде температураның айырмасын аласың. 2-де 3. Міне, соңғы температурадан бастапқы температураны аламыз. Мында 6-ты, мында 2-ты, нешеті болады? 4-тінің. 4-тінің. Так. Қосылған. Қосылған. Бізде жұмысымыз қайсы? Жұмысымыз мен жерде атқарылған жұмыс. Олай болатын болса, атқарылған жұмыс дегеніміз не деген сөз? Mu r delta t деген сөз ғой. Mu r delta t. Енді delta t деген тағы да ашып жазбай қой. Екі температураның айырмасы. Соңғыдан бастап мақсат нешеті болады? 4 T0. Міне болғаны. Енді бізге не ғана қалды? Mu r T0-лерді P0, P0-ге айырбастау қалды. Өйткені есептіңіз бастапқы шартында P0, P0 неменеге тең дедік? Mu r T0-ге тең дедік қой. Міне. Олай болатын болса, 2 мен 4-ті қысқартып жіберем. 2 10. Так, Q2 үшін 10 P0, P0 деп бірден жазам балалар. Mu r T0-ді айырбастап жіберем. Қосу 4 P0, P0. Тең болады 14 P0 10. Міне, ешқандай қиындық жоқ болды. Нижеге апарамын да қоя салам. 14 P0 10. Тең болады. Мында 2,5 не 5 текке бөлем. Мында қосып берем 16.05 P0 10 шығады. Енді мен барлық куб плюс қыздырғыштан берілген жылу мөлшерінің жалпы мәнін тауып алдым. Не? Енді апарамын досын қайда қоя саламын? Мынаны апарамын да мында қоя саламын.
Так, жумусум кайдет багана. Мен жумусумда барамда, мында кое салам. Энди бөлө салам. Так. 2 пунул бунулду 16.15 пунул бунулга бөлүп жатам. Яны пунул бунулдур кыскарып кетеди. Сонда менде эмне калат? 2ны 16.15ге бөлөм. 2ны 16.15ге бөлөйк, балдар. Так, 2ны бөлөмүн 16.15ге. Менде чыгат 12 жооктап 0.112. Ол дегеним мен 100%ге көбөйтүп берсем канча процент? 12%. Яғни 30 секундмен жумуш жасаган жылуу козголтукчунун пайдалы эсер коэффициенти не бары канча процент экен? 12% экен. Мине осу менен эсебимиз аякталды, балдар.